Психологиялық шабуыл, технология, карантин кезінде күйзелісті жеңуге көмектесет, толығырақ сәлден кейін. Пандемия жағдайына ешкім моральдық тұрғыда дайын болған жоқ. Ол әлемдегі миллиондаған адамның әдеттегі өмір сүру салтын өзгертті. Коронавирус бірақ сәтте адамзаттың өмірін астан кестен етті. Өзін-өзі оқшаулау, отбасылық кикілжің, табыстан айырылу, өз денсаулығы үшін қорқыныш, күйзелістің пайда болуына әкеп соғатын жағдайлар. COVID-19 адамдардың психологиялық денсаулығына әсер етпес үшін не істеуге болады? Осы қауіпті ойлаған қазақстандық әзірлеушілер жаңа стартапты іске қосты. Сервис психологтан қашықтан кеңес алуға мүмкіндік береді. Клиент сайтта анонимді түрде анкетаны толтырады, бірнеше сұрақтыққа жауап береді. Яғни, қандай специалист керек, қандай бір мәселені шешкісі кеп тұр, специалистке деген қандай бір критерийлер бар, ер адам болсын ба, әйел адам болсын ба, қазақ тілінде сөйлесе алатын кісі болсын ба, немесе орыс тілінде. Соны бәрін ескере отырып толтырады. Біз оған сол клиентке сәйкес енді профильдерді жібереміз. Мамандардың профильдерін жібереміз. Ол профильдерден адамдарды өзін суретке қарап, сол адамның анкетасына қарап, өзі таңдай. Бізге айтады, бізге сол специалистпен байланыстыр дегенде, біз оны байланыстырамыз. Кеңес Zoom немесе Skype платформасы арқылы өтеді. Жоба авторларының айтуынша, карантин кезінде қазақстандықтар арасында психолог кеңесіне жүгінушілер саны екесе өскен. Кейде олар өтінімдерді өңдеп үлгермей жатады. Адамдар алаңдаушылықты, қорқынышты және үйдегі қақтығыстарды қалай жеңуге болатынын білмейді. Технология барлық проблеманы толық шеше алмаса да, жанға жайлылық табуға көмектеседі. Білікті мамандар селқостық пен тітіркенуді қалай жеңуге болатынын айтады, дейді жобаның негізін қалаушылардың бірі. Оның сөзінше, психологтың көмегіне жүгіну бұл қалыпты жағдай. Ол қазақстандықтар арасында мұны қалыптастырғысы келеді. Осылайша жан қақтығысын асқынып кетпей тұрғанда тезірек шешуге болады. Болашақ бағдарламасының түлегі Ұлыбританияда оқуын аяқтағаннан кейін өз идеясын жүзеге асыруға кірісті. Басында дәрігерлерді, пациенттерді қосу ретінде, байланыстыру ретінде проект шыққан. Туған менің партнерім Жақсылық деген досым бірге бастағанбыз. Одан кейін ол идеяны біз психотерапевттермен, психологтармен клиенттердің байланыстыру сервисіне айналдырғанбыз. Өткені заңды түрде, ол кезде, қазіргі кезде де клиентпен, пациентпен дәрігерді байланыстыруға мүмкіндік жоқ. Бірақ психология, психотерапия тұрғыдан ол мүмкіндік бар. Сервис тұтынушыларының 80% әйелдер, ал ерлердің психологқа жүгінуі қиынның қиыны. Бірақ ол ер адамдарда психология проблемалар жоқ деген емес, деген сөз емес. Өйткені ер адамдар енді дәрігерге де кеш жүгінеді. Психотерапия деген кішкене табу болғасын, көптеген стереотиптер қалыптасқасын, ешкім оған жүгінеді, көмек сұрамайды психотерапия жағынан, психологиялық жағынан. Сол себепті біз көбінесе әйел адамдардан сұраныс көп қабылдаймыз. Ал шетелде бұл тренд өзгеріп келеді. Шамамен ер адамдардың 40% психологтың көмегіне жүгінеді. Қазақстанда жағдай басқаша, сондықтан әзірлеушілер сервиске жаңа функцияны енгізді. Бұл психологтың анонимді кеңесі. Қазіргі уақытта бізде программа жасалып жатыр. Ол автоматический алгоритм дейді. Автоматический подбор. Яғни клиент кірді сағат 3-те, түнгі 3-те, мысалы, Европада көбінесе бізде, мысалы, сағат 1-де, 2-де біз ұйықтап жатқанда сұраныс келеді. Кейбір кездері клиентке бірден жауап беру керек. Егер бірден жауап бермесең, ол басқа сайтқа, басқа бір специалистке кетеді. Біз соны болдырмас үшін алгоритм жасап жатырмыз. Яғни клиент анкетаны толтырғанына байланысты, оған специалистер автоматты түрде чатқа келеді. Конфиденциалды чатқа бірнеше. Ол сол специалисті таңдай, өзіне жақын болған специалисті. И одан кейін ол кісімен біз байланыстырамыз. Пандемия бір жағынан біздің дамуымыздың беріктігі мен мүмкіндігін сынау. Құндылықтар жүйесін, әлеуметтік дағдыларды қайта бағалау.
Бұл жағдайдың теріс салдарымен күресуге үйретеді. Бір сәт өзіне және қоршаған ортаға қарау мүмкіндігін берді. Және IT-технологияларды пайдалануға көмектеседі. Осылайша цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдық туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.